Сәлеметсің бе озат оқушым, бүгін бізде 25-ші сабақ фигуралар сәуле кесінді геометриялық фигуралармен танысатын боламыз. Алғашқы мына ережені есте сақтап алайық. Сәуле түзудің бір нүктесінен басталып, осы нүктенің бір жағында жататын және осы нүктені де қамтитын бөлігі. Міне сызылып көрсетіліп тұр, бір нүктені сызамыз, содан бастап түзу сызық жүргіземіз. Екінші жағында нүкте болмайды, бұл сәуле деп аталады. Кесінді түзудің екі нүктесінің аралығында жататын және осы екі нүктені де қамтитын бөлігі. Яғни екі нүкте қоямыз, сол екі нүктені қосқан түзу сызық кесінді болып саналады. Келесі бізде бірінші есепке қарап көрейік. Тапсырманы орында дейді. Қағаз бен қарындаш ал, қағаз бетіне нүкте қой, сәуле жүргіз. Міне суретте көрсетіліп тұр, бір нүктені қоямыз, одан кейін сол нүктеден түзу сызық сызамыз, яғни сәуле жүргіземіз. Нүктеден шыққан түзу ол сәуле болып есептелінеді. Екінші жағына нүкте қоймаймыз, осылай сызғышпен сызып алайық. Енді екі нүкте қой, түзу сызық арқылы сол екі нүктені қосамыз, астында көрсетіліп тұрған сурет бойынша. Бұл кезде бізде кесінді шықты, жаңағы ережеде айтылғандай. Бір нүктені қойып түзу сызық жүргізсек, ол сәуле болады. Ал екі нүктені қойып, сол екі нүктені қоссақ түзу сызықпен, ол кесінді болады екен, Екінші есеп. Қай фигуралар тең? Қандай түсті фигуралар тең дейді. Мұнда бірнеше фигуралар көрсетілген, шаршы, үшбұрыш және дөңгелек. Осылардың қайсысы тең дейді. Және қандай түстегі фигуралар тең дейді. Соларды санап көрейік. Бізде шаршыдан екеу екен, екі шаршы деп қойдық. Үшбұрыштан бізде мұнда төртеу екен. Ал сәуледен нешеу? Сәуледен екеу екен, дөңгелектен төртеу екен. Сонда бізде фигуралар төрт үшбұрыш, төрт кесінді және төрт дөңгелек тең екен, үшбұрыш, кесінді, дөңгелек сандары тең екен. Ал шаршы мен сәуле екі-екіден, екеуі тең екен. Енді түстеріне қарай санап көрейік. Көк түсті, қызғылт сары түсті, жасыл түсті, ашық көк түсті, қызғылт және ашық қызғылт, және сары түсті фигуралар тұр екен. Соларды санап көрейік. Бізде көктен бесеу, жасыл түстіден де бесеу екен. Ал қызғылт түстіден екеу болады екен. Сары түстіден біреу, қызғылт сарыдан біреу, ашық көк түстісінен біреу екен. Мына жерде барлық фигураларды санап алдық, шаршыны, үшбұрыш, дөңгелек, кесінді және сәуле. Яғни көк пен жасыл түсті фигуралар тең екен, Сары, қызғылт сары, ашық көк және ашық қызғылт, мына розовый тұр ғой, сондайдан бір-бірден екен. Бұл түстегі фигуралар да бір-біріне тең болады екен. Ал қызғылт ол екеу екен, екеу ғана екен. Келесі үшінші есеп. Сен зерттеушісің. Әр қатардағы фигуралар қандай белгісі бойынша жинақталған? Белгілердің бірі бойынша төрт геометриялық фигура сал дейді. Ең бірінші белгісі пішін, екінші белгісі түсі бойынша және үшінші белгісі өлшем бойынша, Әр қатардағы фигураларды жинақтап қойған екен. Міне бірінші қатарда пішіндері бойынша қарайтын болсақ, дөңгелектер бар, одан кейін шаршы және үшбұрыш екен. Одан кейін түстері бойынша бізде үшінші қатарда тұр, көк түсті, бәрі бірыңғай көк түсті фигуралар тұр үшінші қатарда, үшбұрыш және үш шаршы, барлығы көк түсті екен. Және өлшемдері бойынша бізде бірінші қатарда, барлығы кішкентай фигуралар екен, бұл жерде кішкентай және үлкен фигуралар бейнеленген, бірінші қатардағы фигуралардың барлығы өлшемі бойынша кішкентай фигуралар орналасқан екен. Енді осылардың ішінден өзің төрт фигураны таңдап, бір белгісі бойынша сол фигуралардың суретін салып ала қой. Ол жаңағы түстері бойынша немесе пішіні болмаса өлшемі бойынша таңдап төрт фигураның суретін салып ала қой. Келесі бізде төртінші есеп.
қосуға екі мысал және азайтуға екі мысал құрастыр және жаз дейді. Мұнда үш дөңгелектің ішінде бірнеше шарлар, ол шарларда сандар бейнеленген. Осы сандар бойынша біз қосуға және азайтуға екі мысалдан құрастырып көрейік. 5-ке 4-ті қосамыз, 9 болды. 7-ден 3-ті азайтайық, бірінші және үшінші тұрған шардағы сандарды алып. 4 қалды. Одан кейін 2-ге 4-ті қосамыз. 6 болды. 6-дан 3-ті азайтамыз. 3 болды. Осылай суретте көрсетілген кез келген сандардан қосу және азайтуға екі мысал құрастырсаң болады. Мінекей озат оқушым, біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сұрақтарың болса, комментарий бөліміне жаза кете қой. Каналға тіркелмеген болсаң, тіркеліп ал. Келесі сабаққа дейін сау бол озат оқушым.